Бүгін Ақорда мен үкіметте ауыс түйіс саз болған жоқ. Бірінен соң бірі тағайындаулар орын алып жатты. Бірінші кезекте кейбір лауазымды қызметкерлер қызметмен қош айтысса, кейбіреулері құзырлы қызметке, лауазымды қызметке тағайындалып жатыр еді. Одан кейін түстен кейінгі ақпарат елді елең еткізген жасырын емес. Неге десеңіздер, энергетика министрлігі жанар жағарма, яғни бензиннің бағасы 11%-ға қымбаттайтын, дизельдің 20%-ға шарықтайтын мәлім етті. Бұл нарыққа қалай әсер етеді? Азық-түлік бағасы қымбаттай ма? Бүгін ашық алаңда осы бір өзекті мәселені талқылап көрмекпіз. Ассаламу алейкум. Қымбат көрермен, хабарымызға сіздер де қатыса аласыздар. Ол үшін төменде көрсетілген телефон нөмірлеріне қоңырау шалыңыздар, немесе WhatsApp желімізге жазбаша хабарлама жіберсеңіздер болады. Біз ең негізгі маңызды дегендерін эфир барысында көрсетеміз. Студия қонақтарымен таныстырып өтсем, сауда және интеграция министрлігі сауда комитет төрағасының орынбасары Айдар Әбілдабеков, парламент мәжілісінің депутаты Нұржан Әшімбетов, ауыл шаруашылығы министрлігі аграрлық азық-түлік нарықтары және ауыл шаруашылығы өнімін қайта өңдеу департаменті ішкі сауда басқармасының басшысы Саят Қамзин, қосбірде экономист Сейіт Керімқұлов және Ләззат Жанмолдаева. Студиямызға қош келдіңіздер. Мінекей, бірінші хабарымызды осы жанар жағармайдың қымбаттайтынан бастадық қой. Энергетика министрлігі елде бензин бағасын 11%-ға, ал дизель отынының бағасын 20%-ға өсіру туралы шешім қабылдады. Энергетика министрлігі қызметін атқарушы Болат Ақшолақов мұны Қазақстан мен көрші елдердегі баға айырмашылығын азайту үшін жасап отырмыз деп түсіндірді. Осыған қатысты сіздер не ойлайсыздар? Дәл қазір бағаның қымбаттауы қаншалық тиімді? Сейіт мырза, сізден бастаймыз ба? Бұл әрине бағаның қымбаттауында көптеген ол бір аяқ астынан қымбаттамайды, оған көптеген әсер ететін факторлар орын алады қоғамда. Оларды атап өтетін болсақ, мынау бүгінгі елімізде болып жатқан өзгерістер, жаңағы саяси өзгерістер, сосын экономикалық бизнес өзгерістер, оның үстіне мынау көктемгі жаңағы егіс шаруашылық жұмыстары, солардың дайындығына қатты байланысты. Ал олардың дайындығы бізде өте қиын жағдайда орын алды, солардың әрқайсысы әсер етеді. Сондықтан бұл жерде жаңағы жалпы айтқан кезде мынау тұрақтылықты, орнықтылықты қалыптастыру үшін бізде мынау қоғамдық институттар, яғни көтерме сауда институты, мысалы үшін ауыл шаруашылық өнімдерін сатып алатын, соған сәйкес биржалар, соған сәйкес жаңағы товар биржасы, ондағы форвардтық жаңағы сатылымдар, фьючерстік сатылымдар кең тарайтын болса, осы біз тәуелсіз алғалы бері 30 жылдың ішінде өкінішке олар бізде қалыптасты, бірақ өте деңгейі өте төмен. Соның салдарынан бізде жылда осындай көктемде, күзде жаңағы тұрақсыздық орын алады. Сондықтан біз негізгі мынау жаңағы еліміздің ресурстарын ауыл шаруашылығы тұрақтылық, орнықтылық қалыптасатын тек министрлік қана емес, сонымен қатар нарықтық құрылымдарды институт ретінде дамытуға біз міндеттіміз. Енді мен қоса кететін болсам, жаңағы министрдің айтқан сөзінде сыртқа жаңағы біздің экономикамыз Ресейден келетін тауарларға, оның үстінде жаңағы біздің жанар жағай майымыз, біз шикізат күйінде сыртқа жібереміз де, оны өңдеп бері қарай алып келеміз. Сондықтан осы біздің жаңағы теңгеміз Ресейдің рубліне тәуелді болғандықтан, ол бері қарай келген жаңағы жанар жағар майдың бағасына әсер етіп отыр біріншіден. Екіншіден осы қазір егістік басталып жатыр, кейін жиналады деген сияқты. Міне сол кезде осы азық-түліктің бағасына міндетті түрде әсер етеді. Өйткен себебі бүкіл жаңағы өнімді өндіруге кеткен осы шығындардың барлығы ең соңғы оны төлейтін сатып алушы бағасын. Сосын тағы да айтып отырмыз, жаңағы алдымыздағы болған пандемия деп атырмыз, Ресей Украина арасындағы қақтығыстар деп атырмыз, бұлардың барлығы да біздің экономикамыз жағы интернет жүйесі сияқты бір-бірімен байланыста болғандықтан бұның бәрі әсер етеді. Оның үстіне біздің ауыл шаруашылық өнімдеріміз жаңа менің әріптесім айтып кеткендей ақ 30 жылдан бері біз оны жолға толығымен қоя алмағандықтан қазіргі таңда осы ауыл шаруашылықты біз кез келген жаңа дамыған елдер ауыл шаруашылық өнімінің 90% өздері өндіреді екен.
Ал бізде сол өзімізді өзімізбен қамтуға толық шамамыз жетпей отырғандықтан осы қазіргі күнгі нәтижеге жетіп отырмыз. Ал бұл жаңағы ауыл шаруашылық өнімін егер біз әрі қарай да осылай өзімізден сырттан келетін өнімдерге біз тәуелділікті арттыра берсек, бұл бағаның өсуі де әрі қарай шарықтай береді деп. Азық-түлік бағасын кейін талқылаймыз. Алдымен осы бензиннің жанар-жағармайдың мәселесін айтып жанар жағармай бұл мысалға энергетика министрлігі айтады. Егер де біз осы шартқа бармасақ, яғни қымбаттауға бармасақ, бұл энергетикалық қауіпсіздігімізге нұқсан келтіруі мүмкін дейді. Бұл қандай нұқсандар болуы мүмкін мысалға? Біздің жанар жағармайды өндіруіміз азая ма, төмендей ме, тұтынуымыз азая ма, немесе шетелден жаңағы контрабандалық жолмен келетін мәселелер көбейе ме деген сияқты. Ол әрине қазіргі мысалға біз Ресеймен қарағанда біздің жаңағы теңгеміздің құнына байланысты тағы да айта кететін болсақ, біздің жанар жағармайымыз арзан. Шет жақтан шеткі осы басқа шетелдермен шекаралас елдерде олар келіп бізден осы арзан жағы бензинді тағы да басқа осы жанар жағармайды құйып алып сатып алып келіп жатқан жағдайлар көп деп тіркеліп жатыр. Ол біздің ішімізде мемлекетіміздің ішінде шектеу, яғни жетіспеушілікке алып келеді. Сондықтан енді қалай да болса да қазіргі таңда ең болмағанда сол жағы сырттағы жанар жағармайдың бағасына бір қалыпты теңестіруге жағдай жасау үшін осыны бір жағынан бағаны көтеруге алып келіп соқтырады. Екіншіден жаңағы айтып отырғанымыздай, ол сырттан өңделіп келгеннен кейін әрине ол бізге қымбатқа түседі. Оны да біз өз ол қымбатқа біз оны арзанға сыртқа шығарып қымбатқа өндіріп өзіміздің халқымызға арзан беретін болсақ, ол да экономикаға өзінің белгілі бір шекте зиянын тигізеді деген пікірім бар. Бұл ретте тағы айтатын мәселе, бізде бензин жаңа мұнай өнімдерін саудалайтын көтерме сауда компаниялары өте шектеулі. Бізде бар жоғы 5 көтерме сауда компаниясы бар екен бүкіл Қазақстанға. Ал менің ойымша 50 компания болса да ол аздық етпейді. Яғни бәсекелес компаниялар көтерме сауда, бұл жерде бәрі әңгіме көтерме саудада болып тұр. Көтерме тек ағымдағы мынау өзгерістерді көтерме сауда өзінің жаңағы стратегиясымен басып жібереді. Теңестіріп жібереді бәсекелі орта. Сондықтан бізде мынау ал біздің үкіметке, билікке мәселен жаңағы көтерме сауда жасайтын компанияларға лицензия беру түкке тұрмайтын нәрсе. Яғни бұл жерде субъективті факторлар әсер етеді. Яғни жаңағы мүмкіндігі техникалық жағдайы қоймасы бар жаңағы мұнай өнімдерін сақтайтын қоймасы барлар бәрін жаңағы диверсификация жасап көтерме сауда құрылымдарын көбейтсек баға ағымдағы бағалардың әсері тұтынушы бағаға әсер етпейді. Жоқ енді мынау өзі онсыз да азық түліктің жарты жалақысын азық түлікке жұмсайтын ел үшін бүгін қалтасын ауыр салмақ болайын деп тұр ғой. Жарты жалақысы емес, несиеге азық түлік алып жатқан қазір оны күнде көріп жатырмыз ғой күнделікті өмірде. Сондықтан бұл әрине өте жаңағы белгілі бір дәрежеде ол халыққа қалтасына үлкен бір не болады. Жақында Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев парламент депутаттарының алдында былай деген деді, шығара қойыңыздаршы. Мемлекет басшысы азық түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етуге баса мән беру қажеттігіне қатысты айрықша тоқталды. Пікірін тыңдасақ президенттің. Азық түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етуге баса мән беру қажет. Ашқын айтсақ, агроөнеркәсіп кешені бұл міндетті толық орындап отырған жоқ. Осы саладағы саясат бірізді емес. Мемлекет тарапынан бөлініп жатқан қаражат тиімді жұмсалмайды. Өнім өндіруші мен тұтынушының арасында делдал көп. Өз айналдырған 20 секундық пікір, бірақ осы 20 секундтың ішінде үлкен үш мәселе айтылып отыр. Саладағы саясаттың бірізді емес екендігі, қаражат тиімді жұмсалмайды дейді және делдал көп деп отыр. Нұржан мырза, осыған қатысты пікіріңіз. Ассалаумалейкем. Алейкем. Біріншіден жанар жағатын май туралы сөйлейтін болсақ, енді дизель отынды алатын болсақ, уже жарты жылдай болды. Осы дизель отынды жетпеушілігі байқалады. Неге десеңіздер, ана жаңа айтқандай, үлкен компаниялар тек қана өздерінің заправкаларында, сетевой заправкалар бар ғой, сонда ғана дизель отыны бар. Кішігірім ана малый средний бизнес дейсің ғой, сонда дизель отындығы жібермей жатыр. Сондықтан ол жеткіліксіз болғаннан кейін ол бір мәселе. Сейіт мырза айтқан мәселе ғой. Екіншіден жаңа айтып отырмыз ғой, бізде транзитпен өте көп груздар жүреді.
сондықтан мен тасымал жолдармен жүрген мен Россия Федерациясымен көбінесе жүретін Өзбекстанға көрші елдерде дизель отыны бізге қарағанда қымбаттау. Сондықтан олар келген кезде, кеткен кезде осы дизельді тек қана Қазақстанда толтырып, әкетіп, ол енді төмен бағамен алатын сондай жағдайы бар. Сосын контрабандасы бар. Соны бәрін салаған кезде сол дизель отындығы қазірде біз қыста көріп жаттық. 280 теңгеден қыстағы дизель отынды сатып жүрді. Сондықтан ол баға қатты әсер етпейді деп мен есептеймін. Неге десеңіздер, қазір монополияны болмау үшін осы нарықта осы дизель отын болғандай, сондықтан сондай шара қабылдау керек негізі. Ну, екіншіден біздің ауыл шаруашылық тұтынушыларға қазір көктемдік көзгі жұмыстарға арзатталған дизель отындығы болса, ол енді шешілетін мәселе, жылда шешілетін мәселе, сондықтан оларға субсидия қарастырылған ғой сізде. Ол субсидия емес, ол екі министрлік, ауыл шаруашылық және энергетика министрлігі келісім бойынша ана зауыттарға тапсырма беріледі. Сосын сол жаңа компаниялар белгілі бір компаниялар, белгілі компаниялар солар арзатталған бағамен біздің ауыл шаруашылық ана операторларға жібереді, операторларға. Сондай. Ал операторларды жергілікті әкімдіктер өздері анықтайды. Иә, жергілікті әкімдер. Анда енді білесіздер, ол схеманы жолда істейді. Сондықтан мен өле, ол мәселе шешілетін болса, біздің ауыл шаруашылықтарға жеңілдеу болады деп есептеймін. Енді қоса кетейін, осы дизель отыны бойынша бізде көтерме сауда, жаңағы биржа, товарный биржа дейді, сол өте несі, ликвидностьы жаңағы өтімділігі өте төмен, қамтамасыз ету төмен. Сондықтан Санкт-Петербургтан алады. Ал Санкт-Петербург бұл өзі не басқа мемлекет, онда басқа баға. Сондықтан осы жерде дизель отыны жөнінде мына инфрақұрылымын биржа бойынша сату инфрақұрылым, ол министрлік бойынша үлестіру емес, жаңа нарықтық көтерме сауда компаниялары көбейту керек. Олар жаңа биржаға бүкіл өнімдер биржаға апару керек. Жаңа анау дизель отынын шығаратын бізде нефть перерабатывающий зауыттар бар ғой, солар сол жерден биржадан алу керек. Өкінішке орай бізде жаңа анау сатып алушылар Санкт-Петербургтың биржасына алады. Дені сау экономикада негіз осылай жүзеге асырылады, бірақ бізде мүлдем басқаша ғой барлығы. Бізде мына субъективті факторлар өте көп. Жаңағы ана тағайындалған министрлер мысалға, олар өздерінің субъективті мүдделері бар. Сол субъективті мүдделерін жоғары қояды. Ана шаруаның дизельге деген сұраныс мінез құлқынан гөрі өздерінің жаңағы субъективті мүдделері бар олардың. Субъективті мүдделердің артында кімдер тұр? А? Оның ішінде жаңа топтасқан адамдар тұр ғой, топтасқан жаңағы мемлекеттік және кәсіпкерлік топтасқан топтар бар. Олар кәдімгі біз сияқты қатарымызда жүреді, әдемі сөйлейді. Бірақ жұмыстардың барлығы жаңағы шешкен кезде ең соңғы тұтынушы шаруаға мүддесіне сәйкес келмейді. Соның арасындағы жаңа делдалдардың жаңа мәселесін шешеді. Оның үстінде де делдал болғанда да ана өте топтасқан делдалдар жаңағы сговорлар бар. Ал анадай мысалға анадай қазір ана дистрибьютор дейді, дистрибьютор компьютермен сата беретіндер қаптап кетті. Солар не істейді? Сол нелер Санкт-Петербург биржадан алады да сата береді бізге үстіне қосып. Дизель отыны жөнінде. Ауыл шаруашылығы министрлігі биылдыққа 413 мың тонна дизель отыны өңірлерге бөліп беріп отыр. Ол былтырғы жылға қараған кезде 13%-ға көп. Ол 204 теңгеден шаруаларға беріледі. Шаруалар жаңағыдай көктемгі дала жұмыстарына пайдаланады. Ол үкіметпен қарастырып қойған нәрсе. Соны айта кеткім келеді. Жақсы. Қымбат спикерлер, бізде үзілістің уақыты келген екен. Осы үзілістен кейін жақсы дизель отынын қымбаттайтынын түсіндік. Жанар жағармайдың бағасы өсетінін білдік. Бірақ енді ол азық түлік нарығына қалай әсер етеді? Былай қарасаңыз, бізде бәрі логистикаға байланған ғой. Тасымалдауға, оны таратуға, жеткізуге. Сол енді осы логистика кезінде баға қанша пайызға қымбаттайды? Онсыз да инфляцияның астында көміліп жатқан кезде бұл экономикамызға, біздің қарапайым тұрғындардың қалтасына қандай салмақ болады? Үзілістен кейін талқылаймыз.
Біз тікелей эфирдеміз, еліміздің бас саяси бағдарламасын әрі қарай жалғастырсақ, бүгінгі азық-түлік, нарық пен халық деген тақырыпты ортаға салып отырмыз. Негізінен жаңа айттық қой, бағдарламамыздың басында жанар-жағармайдың бағасы 11%-ға, дизель отыны 20%-ға қымбаттайтын. Дегенмен де мынандай үлкен проблема бар бізде. Мысалға Орал дейміз, Атырау, Маңғыстау облыстарында біздің іргемізде тұрған оңтүстік Қазақстан, оңтүстік өңірлер, Түркістан облысы, жаңағы Тараз, Қызылорда облыстары өз өнімдерін неғұрлым оңтүстік аймақтағы көрші мемлекеттерге шығаруға асығады. Мысалға пияз өнімдері, картоп, жүзім дейміз ба, басқалар мысалға. Оларға экспорт солай болып көрінуі мүмкін. Ал ішкі нарықты қамту жағынан мысалға Орал, Атырау, Ақтөбе, батыс жақтарға, орталық Қазақстанға жеткізу логистикалық проблемалар. Шығын көбейгендіктен баға қымбаттайды деп жеткізгенден көбінесе бас тартып жататыны белгілі. Осы тұрғыдан алған кезде енді бензин қымбаттайтын түсінікті, ал азық-түлік бағасына осы қымбатшылық қалай әсер етеді, бензиннің қымбаттығы? Енді тіптен біз жаңағы алыстағы өңірлерді, аймақтарды азық-түлікпен қамти алмай қалып жүрмейміз ба? Әлде тағы да сол экспортқа тәуелді болып қаламыз ба? Иә, дұрыс айтасыз. Негізінен азық-түлік қауіпсіздігі дегеніміз ол тек жаңағы өндірісті дұрыс жақсылап күшейтіп, өндірісті 100% қамтамасыз етуден ғана құралмайды, өкінішке орай. Дейміз ба, бұл жерде жаңағы сіз айтып кеткен логистикаңыз да бар, бұл жерде сіз айтып кеткен экономикалық қолжетімділігіміз де бар, халқымыздың әл-ауқаты бар, ол жаңағы азық-түлік тауарларын сатып алуға мүмкіншілігі бар ма, жоқ па деген мәселе бар. Содан кейін үшінші негізгі көрсеткіші ол тамақтың, тағамның қауіпсіздігі болып табылады. Енді я, біз айтып жатырмыз, бұл жерде негізінен алып қарағанда жаңағы жанар жағармайдың қымбаттауы әрине бұл азық-түлік өнімдерін өндірушілерге әсер етеді. Бұл ретте енді әсер етеді дей тұрғанмен жаңағы біз айтып жатқанымыздай биылғы көктемдік егіс жұмыстарына сақадай сай дайынбыз. Оның алдында біз айтып кеткенбіз. Бұл министрлік жауап тұлғалар ылғи да айтады дайынбыз, дайынбыз деп. Бұл жерде жаңағы біріншіден жеңілдетілген жанар жағармай толығымен қамтамасыз етілген келісім туралы айтып кетті, 400 мың тоннадан астам. Бұл бір. Екіншіден жыл сайынғы кең дала бағдарламасы бойынша жаңағы азық түлік өндірушілер, соның ішінде бидай егетін жаңағы шаруаларға жеңілдетілген кредит 140 миллиард шамасында бөлінген. Және қазіргі таңда егістік жұмыстары басталып кетті оңтүстік өңірлерде. Қазір жамбыл облысы. Жоқ, бұл қымбатшылық шешпейді ғой, Айдар Саят мырза. Біз қымбатшылық туралы айтып жатырмыз, айтыңызшы, қымбатшылыққа қалай әсер етеді? Қымбат әріптестер, шығарыңыздаршы кестен, бұл жердегі инфляцияға біз қалай қамалып жатырмыз деп айтқаныңыз дұрыс болатын шығар. Бұл жерде азық түлік бағасы бір жылда 20.5%-ға өскен екен. Нұржан мырза, қараңыз, нан өнімдері 30%-ға қымбаттаған, ет өнімдері 14.7%. Қымбат экономистер, сіздерге назар аударыңыздар. Сүт өнімдері, жұмыртқа, май. Енді ең қажетті азық-түліктер ғой, әлеуметтік қажетті азық-түліктер. Осы тұрғыдан келген кезде енді мына 11%-ға қымбаттағанда бұл тағы да нан өнімдері 40%-ға, ет өнімдері әрқайсысының үстінен 11% қосуымызға бола ма? Тағы да 11%-ға қымбаттайды деген білдіре ме бұл? Жоқ. Мен сіздерге осындай мәселе айтайын. Осы міне баға өсіп отыр ғой, былтырдан бастап 20%-ға дейін өсті. Енді біздің үкіметтегі азаматтар көбінесе осы әлемдегі бағалар өсті, сондықтан сіздерде бізде де өсіп отыр деп соған сілтейді. Бірақ та біз, мен өзім осыны зерттедім, барлық әлемдегі бағалар былтырдан бастап, пандемия біткеннен кейін түсу бастады, уже 11 ай түсу бастады. 20%-ға түсті әлемде, бізде көтерілді. Ол дұрыс емес, неге десеңіздер, ол сілтеме дұрыс емес біріншіден. Қазір міне бүгін кешеден бері информация түсіп отыр, 6 вид негізгі тауарлардың бағалары түсу бастады. Бізге де әсер етті. Мен білетім, бүгін міне шаруашылармен сөйлестім, Павлодар облысында картоптың бағасы 80 теңге, сәбіздің бағасы 80 теңге, соны затоварка дейді. Складтарда, қоймаларда өте көп продукция жатыр қазір, соны сата алмай жүр, 80 теңге дейді. Содан кейін бидайдың бағасы 160 теңге болған былтырғы күзде. Қазір күні 80 теңгеге түсті, білесіз бе, бір тоннасы. Ол Россиядан түскен көп бидайдар бізге міне затоварка болып кетті. Сондықтан біздің шаруашылықтар қазір зарлап айтып отыр, оны Россияны тоқтатпадыңдар. Қазір бүкіл мельницалар, қоймалар со арзан бидаймен толып тұр. Арзан бидай, арзан марков, сәбіз,
арзан ет бізде. Қазіргі күні отан шаруашылықтар 1800 теңге де орташа бағамен еттің бағасы қазір. Қай жерде? Павлодарда. Павлодарда деп осы. Мен бір ай міне сайлау жұмыстарымен жұмыс жасадым. Әр күні кездесу жасадық. Сосын осы ауылдық жерде кездескен кезде барлығы осы товарлардың қымбатшылығын мәселе көтереді. Соны көтеріп атқан мәселе етті міне біз 1800 теңге орта бағамен жіберіп отырмыз бүгінгі күні. Базарда қарасаңыздар 2500-ден кем жоқ деп. Сондықтан пошли 600-700 теңге 1 килограммға жаңа президент сіз айтқандай дұрыс әңгіме көтерген баға сауда көтерінде өте қымбатшылыққа тартады. Екіншіден, Ерғанат, мен сізге айтам, сауда министрі мені қостайтын шығар. Біз осы товарларды өзімізді сата алмай жүргеніміз, біз өзіміздің нарығымызды жоғалтамыз. Кезінде осы жағы айтқан марков, картоптерді біз шетелге көбінесе Өзбекстанға жіберуші едік, ары қарай Пакистан, Афганистан. Бүгінгі күні 2 жыл болды, министрлік ауыл шаруашылығы соған запрет жасап, границаға жібермейміз деп, бағаны тұрақтаймыз деп. Қазір ол нарықты да біз жоғалтып отырмыз. Нұржан мырза, сіз жаңа жыл ненің еті 1500 теңгеден дедіңіз? Қарамал. Қарамал. Қарамал жоқ. Жоқ мен қарамалдың еті қазір Петропавлда, Павлодар. Павлодарда. Ал нағыз бағаға сүйенсек, базарда қой мен сиыр етінің бағасы 2500 теңгеден, жылқы етінің бір келісі 3000 теңгеден асты. Иә, ауылда жіберіп отқан бағалары 1700 теңге. Ауылда 1700 теңге. Ауылда сатып алатын. Базарға барғанда қымбат емес сонда? Иә, базарда 2500 болса, жаңа орта баға. Ауылдағы сатушылар біздің фермерлер бар ғой. Үйдегі шаруашылар фермер 1700 теңге, 1600 теңгеден сатып отыр. Бүгінгі күні баға сондай. Сонда көтерме баға қанша? 700 теңге 1 килограммға. Ол енді жаңа айтып отқанбыз. Ділдәулдар алады. Сонда бізде үлкен мәселе біз... Онда сіз қалай айтасыз, баға қымбаттамайды деп. Мысалға, ол жеткізу бар, жанар жағармайы бар, апарып тұрғызғаны бар. Жеткізу, логистика ол ең үлкен мәселе емес. Қазір бәрі сол логистика сілтейді. Ана сауда орындар соған үйренген. Логистика деп. Оған міне айтып отырмын ғой, Россиядан 80 теңгеден бидай бізде сатып отыр. 80 теңгеден. Оны Россиядан әкелу үшін олар қандай логистика керек? Сондықтан оларды енді совсем төмен бағамен бермейді ғой бізге. Ең үлкен мәселе, мен сізге неден бастайтынын айтайын, статистикадан бастауымыз керек. Біз статистика бойынша үйренгенбіз, картопымыз мол шықты, бидайымыз былтырғанда 17 миллион тонна жинадық деп. Мен шаруашылықтарда сұрасам, урожайыңыз қалай болса, былтыр қандай болды десек, олар төмен көрсетіп отыр. Біздің отчетіміз ауыл шаруашылық министрлігі статистика бойынша урожайыңыз көп, бидайларымыз жетеді, сондықтан интервенция ешқандай керек жоқ, бізде барлығы бар дейді. Сәбіз де солай, картоп та, ет та, сол статистика бойынша бізде шешім шығару үшін нақты данныларымыз жоқ. Нақты данныларымыз жоқ. Кешіріңіз. Ақпаратты бұл жерде осы көбінесе біз ашық ақпарат көздерінен алған кезде осы министрліктің осы сайттарына беріледі ғой негізгі. Олар президенттің алдында отчет береді деген сияқты есеп береді. Міне сол кезде осы жаңағы ақпараттарды ылғи мына статистика деп айтып отырған сіздің сөзіңізге толық қосыламын. Өйткен себебі асыра береді, ол аяғында жетпей қалды. Бірақ халық шулап, баға осылай көтеріліп жатыр дегеннен кейін ол бір кездері қалпына түседі. Ал егер сол шаруаларға барып сөйлесіп көрсеңіз, мысалға осы жаңалықтардан да тағы басқа да осы ауыл шаруашылығында қызмет жасайтын азаматтардың пікірлеріне сіз ден қойып тыңдайтын болсаңыз, олардың жаңағы өндіріп егіп алды, оны әрі қарай жібере алмай отыр. Не болмаса кейбір жаңағы осындай жеке сауда орындары олардан қабылдамайды. Сөйтіп өнімі шіріп жаңағы жатады, сақтайтын қоймалары жоқ. Оның ең соңғы жаңағы тағы да айтып келгендей, алушының қарапайым сол көпшіліктің қалтасына әсер етіп жатқан жағдайы бар. Бұл жерде сонда бұл жүйені қалай жөндеуге болады? Өндіруші ауыл шаруашылықта жұмыс жасап, жаңағы қожалықтардағы азаматтар өздерінің кәсіптерін дамыту үшін осылай көптеген жаңағы егістік өнімдердің барлығын өндіріп
шығарады, оны нарыққа сата алмайды, не болмаса сақтай алмайды. Ал мына жақта ол өнім жетпей жатады, бағасы қымбаттайды. Ал көпшілік шулап, мынау баға міне, мысалы, өзіміз барлығымыз куә болдық. Картоптың да, сәбіздің де бағасы 500-600-ге кеткеннен кейін барып қана, соны бір мемлекеттен шу болып, одан кейін жағы тұрақтандыру қорларынан қаржы бөлініп барып, бір қалыпқа түседі. Бұл бүгінгі күннің жағдайы емес, ылғи да осы қайталанып отырған нәрсе. Менің соған жағы сізге сұрағым бар, қалай осыны бір жолға қойып, қалай бізде өзімізде өндірілген жаңағыдай өнімдерімізді, осы бүгінгі Астанаға келем дегенше, неге мысалға 1500-нің еті бізге 3000 екі есе келеді? Ол делдалдарға қандай бір шектеу бар? Не болмаса ана жерде сатушы, қазір сұрағымды аяқтап тастайыншы, сатушы да өзі нарыққа шығарғанда 15%-лық өзінің қосатын үстеме пайызы бар. Ол да табыс табу керек, ол тегін сатпайды ғой. Солардың бәрін қосқанда оның бағасы біршама өсу керек. Бірақ дегенмен де екі есеге дейін өсу ондай мүмкін емес, иә. Біз осы мәселемен қалай күресуіміз керек? Мен өзім не 4 қалада әкім болдым. Петропавл қаласында, Павлодарда, Екібастұз, Ақсу қаласында өте көп осы мәселемен айналыстық баға жөнінде. Бізде бір жақсы сондай тәжірибе бар. Осы бағаларды біз ұстау үшін тұрақты жасауымыз барлық баға емес, білесіз ғой, әлеуметтік маңызы бар. 19. Соны біз ақпараттандыру жасадық. Апта сайын осы айтамыз ғой, бірінші товар өндірушілер, осы ет, басқа да продуктілер өзіміз жасайтын товар өндірушілердің бағалары. Содан кейін айтады ғой, әлеуметтік алдарыңызда тұр, әлеуметтік маңызы бар, азық маңызы бар, әлеуметтік точкалар дейді, сауда орындар. Оларға біз рекомендация ретінде жазамыз, 15%-ға қосамыз да, олар келіседі, 15%-ға қосамыз. Егер өзіміздің товары болмаса, оптовиктер, оптовиктің бағасын 15% қосамыз да, міне рекомендуемая цена в торговле дейміз, соны бағасын жазып қоямыз, апта сайын ауысса ауысады. Содан кейін оны әрбір жерге ақпараттандыру жасап, газет, басқа социальный әлеуметтікте. Сонда біздің тұтынушылар бары көріп жатады, қандай баға бар, қандай баға рекомендация бар екен. Сондықтан оны көруге болады. Сосын адамдар өздері біледі, міне көрдіңіз бе? Міне отдел предпринимательства, сауда орны, міне торговляға байланысты көрсетіп отыр. 15% ғана қосылған, осындай товарлар алуға болады екен. Сосын ана сатушыға келеді де, міне көрдіңіз бе, жазылған. Ол бір мәселе. Екіншіден, біз негізі 2020 жылы заң қабылдадық. Осы сауда реттеу деген заң бар, регулирован торговый деятельность. Соған кіргіздік, көтерме бағасын тек қана 15%-ға көбейтуге болады екен. Бірақ оны қолдамаған кейін кезде заң болды ғой, кішірек орта бизнес. Үкімет бұдан бас тартып, әлеуметтік әмиян деген дегенді ғой содан кейін. Иә, оларды пока қазір тексеруден өткізбейміз деп сондай мәселе болды. Бірақ мораторий болды. Бірақ үлкен сауда орындарын тексеруге болады ғой. Сондықтан заң бар негізі. Анда айыппұл көрсетілген қанша. Мені айтпаймын, барлығына айыппұл салу керек. Бірақ оны превентивным методом айтады ғой, оны көрсету үшін. Нұржан мырза, жақсы нәрсе, жақсы мысал келтіріп отырсыз. 15%-дан асырмау керек деп айтып отырсыз. Мораторий жарияланған базарлардан сауда орталықтарында үлкен кедергілер бар екен, біз жоққа шығара алмаймыз ғой. Мысалға әсіресе мына оңтүстік өңірлердегі Алматы, Талдықорған, барлық қалаларда жаппай сатылатын жаңағы үлкен дүкендер, базарлар бар емес пе біздерде? Солардың бағасына тоқталайықшы мысалға. 90 сайын бағаны қымбаттататын білесіздер, иә? Жалдауғын, орынның жалдауғын. Бұл да үлкен белгілі бір деңгейде емес, үлкен деңгейде әсер етеді ғой бағаның қымбаттауына. Әсіресе жаппай сатылатын жерлерде азық түлікті қала халқы емес, анау дүңгіршектер, дүкендер қай жерден алады? Сол базарлардан алады. Ол базарлар базардан алғаннан кейін ол сол жаппай қалаларға таратылады. Содан кейін ал базардың құны 90 сайын білесіздер қанша? Қазір бір жалдау құны мысалға 4 квадрат метрдің өзі 1 миллион теңгеге дейін барады. Мен кішкене келіспеймін, неге десеңіздер, ана үлкен сауда орындары бар ғой, гипермаркеттер, супермаркеттер. Олар қазір базардан алмайды оптовки, олар тура тасиды. Оларға система бар, қазір міне магнумы бар, басқасы бар, смолы бар. Мен оны өзім зерттедім, қарадым. Олар ана сауда орындардан, оптовиктерден алмайды, тура поставщиктерден алады. Қай поставщик бар екенін соған тура келісесіз ғой. Келіспеймін, себебі мысалы. Ну, енді жарайды, толық келіспей қой. Сондықтан бізде мынан сауда орынды санаған кезде біз оны бөліп қарауымыз керек.
біреулер үйдің жанындағы магазиндерде алады, үлкен біреу базардан алады. Сондықтан оны бәрін реттеу керек. Мен министрлік оны жақсы білет, қалай зерттейтінін ол жағынан. Рұқсат болса осы жерде мен. Бұл жерде кешірім сұраймын. Нұржан мырза тақырып алып кетпей тұрып, Айдар мырза жауап берсеңіз. Қоса кетейін. Жаңа үлкен ірі сауда жерлері жөнінде, мысалы жаңа аталып кеткен Магнум. Олар тікелей шаруадан сатылмайды. Олар өзінің MC Trade деген компаниясы бар. Дочерний компаниясы секілді. Солар сатып алады. Олар жинақтайды, іріктейді, тексереді, сөйтіп сатып алады. Бірақ кейбір жерде, мысалы, сол етті, болмаса картоп, сәбізді, пиязды, олар шаруалар қосымша құн салықсыз сатады. НДС дейміз ғой. Әріптес, мен сізге айтайым, сіз жаңа айтып отырсыз ғой, олардың ортасында бір компания бар. Ол дилдер емес, ол компания. Ол өз компаниясы, өз жұмыс істейді, ол тасымалдайды. Жоқ, ол өз процентін қоса ма, қоспай ма? Қосады. Қосады, енді ол компания өзінің соны қарау. Персоналы бар, штаты бар. Ну, штатын ол шақты адам жұмыс істейді. Бірақ олар мен білетін тавар өндірушілерден тура магазинге. Өзінің компаниясы ғой, тікелей сатып алады. Тікелей сатып алады. Мысалы, Смол сауда желісі кейбір заттарға бағасы қымбат. Кіріп сөйлесіп көрдік, олар өзіміздің жаңағыдай көтермен саудамен айналысатын базарлар бар ғой, сол жерден тікелей сатып алады екен. Кейін біз әкімшікке шығып, әкімшіктерге шығып, өздерінің қорларыңызда бар затты тығып жасыра бермей, тезірек сатыңыздар. Өткізу үшін мына Смол бар, мына Greenwich Павлодарда бар, басқа компанияларға мысалы сол сауда жерлеріне шығарыңдар деп сөйтіп сол сауда жерлеріне қойғыздық. Смол өзі басында бас тартып алмай қойған, кейін келісім сөздер жүргізіп алдырттық сол затты. Сол міндеттедіңіздер е? Иә, иә. Онда былай мынандай тағы бір мәселе бар. Сіздер айтып отырған гипермаркеттер, супермаркеттердің кейбіреуінде жаңағы азық-түліктің 87% шетелден әкелінетінін білесіздер ме? Кейбір заттар болуы мүмкін енді. 87% бізде өндірілмегендіктен мысалы. Бізде өзімізде мысалы Астанада кейбір жаңағы үлкен сауда орталықтарына барсаңыз өзіміздің отандық өнімдерді таппай қаласыз ғой. Келісетін шығарсыздар. Әрине шығып дейсіз. Олардың сапасы төмен, сырттан келетін өнімдердің көпшілігінің. Ерғана, біз тек қана негізгі товарларды айтып отырмыз ғой. Әлеуметтік маңызы бар азық-түліктер. Оны енді соның ішіндегі әлеуметтік маңызы бар азық-түліктерді де біз айтып отырмыз. Екі ақ позиция шеттен әкелетін. Қант пен қант көп әкелінеді. Иә, көбінесе қант тауық еті. Тауық еті. Қалғандары бәрі өзіміздікі. Олардың үлесі жоғарырақ. Мен қоса кетейін рұқсат болса. Мына жерде әріптестеріміз таласуға болатын сияқты пікір таласуға айта аламыз. Әріптестеріміз өте мынау сауданың механизмін толық деңгейде айтып өтті. Мен қосыламын тікелей. Ашық әдемі айтты, бірақ дегенмен соған қосымша бір екі фактор, екі-үш факторды мен атасам деп отырмын. Оның бірі мынау біздің жаңағы үлкен жаңағы шенді кісілер жаңағы айтады ғой, жаңағы дәрігерлердің айлығын 20% көтереміз, жаңағы мұғалімдердің айлығын 20% көтереміз деп алдын ала айтып қояды ресми барлық бүкіл әлемге, халыққа. Сосын минималды зарплата 60 мың теңге болады деп алдын ала айтып қояды. Әлі орындалған жоқ, бір айтып қояды. Ал ол инфляциялық күтімді тудырады. Тұрғындардың арасында инфляциялық күтім. Яғни кәсіпкер мынаны ертең айлықты көтереді, бұның төлем қабілеті өседі, сосын біз сондықтан бағаны өсіреді. Қарызға алып бере береді. Сондай бір фактор бар. Соны өте қайта, яғни көтергісі келе ме, көтерсін, бірақ адресіне, көптеген елдер сондай практикалық қалады. Конвертпен адресіне көтереді да, конвертпен көтереді. Яғни жабылап айтпайды. Неге себебі қоғамда сондай мүдделері қайшылығын тудырады. Сосын тағы бір екінші мәселе фактор, да, бағаның көтерген біз табиғатын ашуымыз керек қой. Тағы бір фактор, монетарлық саясат, ұлттық банк тарапынан қойылатын монетарлық саясат. Ол адам тұрғын мәселені қаржы, тұрғындар қаржысы деген ұғым бар. Тұрғындар қаржысын төлем қабілетін төмен түсіріп жібереді. Сосын банктерге мөлшерлеме, қаржыландыру мөлшерлемесі бар. Оны көтеріп жібереді. Яғни аяғы сонда әріптестеріміз айтқан механизмдердің барлығы нөл болады. Ешқандай әсері болмайды. Яғни осы жерде мүдделер ұлттық банкпен тұрғын қаржы тұрғындары, сосын тауар өндірушілердің арасында мүдде қайшылығы туады. Ол оны реттеп жатқан бір адам жоқ, бір жүйе жоқ. Сондықтан бұл жерден осы факторларды өте қатты ескеру керек.
Біз тікелей эфирге қайтып оралдық. Халықтың ең жанды жері, жанды мәселесі бұл азық-түлік және оның бағасы ғой. Әр адам өзінің дастарханының азық-түлікке, жеміс-жидекке толып тұрған қалайды, армандайды, аңсайды. Қарын тоқ болса, көйлек көп болса, басқа проблема жоқ деген секілді. Нұржан мырза, сіз жаңа бір үлкен мәселенің басын аштыңыз да? Ерғанат, мен осы мәселеге тағы да тоқтайын дегем, жаңа біз бастадық оған. Қазір осы үлкен супермаркеттер, сетевой маркет дейміз ғой, сетевой сауда жерлері, да. Олар түгел қалаларда бар. Үлкен поселоктарда бәрінде ашылған. Смол болсын, Магнум болсын, басқалары. Сондықтан оларға тексеруге қазір міне бізде жеке министрлік бар, сауда министрлігі. Заң бар, 15%-ға көбейтпеу үшін оларға айыппұл салатын жағдай бар. Қазір барлық қолдарда билік бар. Иә, билік бар. Енді жаңа айтып отырмын ғой, оларда системасы бар. Олар ана сауда орындардан, базардан алмайды продукциясын. Олар тура өндірушілерден алады. Оны тексеру үшін ешқандай қиыншылығы жоқ. Міне тауар өндіруші берді, сіздер 15% қостыңдар. Олар егер бағаны жақсы тұрақты ұстайтын болса, ертеңгі күні ана малый средний бизнес қой, базардағы кішкентай магазиндер, олар соларға ұмтылады, тартылады. Сондықтан мен ойлаймын, осы үлкен ірі сауда орындарынан бастау керек. Оларды дұрыстап бақылау жасаса, ол үлкен жұмыс болады. Бақылау жасаса дегенде бақылау жүргізілмейтін сияқты айтып отырсыз. Онда барлық механизм ашылған негізі бүгін. Нұреке айтып отыр ғой, әріптесіміз. Бұл жерде 15 наурызға дейін осы жаңағы тексеру мәселесі жергілікті атқарушы органдардың құзырында болған. Былтыр біз үлкен жұмыс жасап, заңға өзгеріс енгіздік. 30-шы желтоқсан күні мемлекет басшысы заңға өзгеріс енгізді. 15 наурыздан бастап өкілеттік бізге өтті заң бойынша. Бізге заңға өкілеттік өткен соң ережеге өзгерісі енгізіліп жатыр. Қазір өкіметте бір күнде бекілген соң біздің комитеттің ережесі бекіледі. Содан кейін біздің аумақтағы департаменттер тексеруге шыға алады. Бірақ қазір білесіз ғой, кәсіпкерлік кодексі бар. Қай жерде бүгін барып тексеремін, үйтемін, бүйтемін деген жоқ қазір. Ол жоспарлы нәрсе, оны жоспарлау керек. Былтыр әркімге ірі сауда желісі болғанда мен бүгін барып тексеремін, қолымнан істеймін деген нәрсені ешкім істей алмайды қазір. Оны жоспарға енгізу керек. Ол жылдың басында бекітіледі. Алғашқы кезде бұл заңды бұзды ма, бұзбады ма, оны қарайды. Жаңа тәуекелін тексереді, риск дейміз ғой. Тәуекелдерін тексереді. Егер ол алғашқы жылдары заңды жиі бұзып жүрген болса, оған әрине барады. Оның алдында заңды бұзбаған болса, ешкім бармайды. Енді бұның алдында жергілікті атқарушы органдар тексерген жоқ қой? Сіздер тексеруге баратын кезде, бәлкім сол жаңағы сауда орталықтарының өздерінің сіздердің араларыңызда инсайдерлер болуы мүмкін ғой. Енді сіз шағым түсірсеңіз, мына дүкенде жоғары деп, сол кезде біз бара аламыз. Әзірше бүгін ертең бізге өкілеттік өтті, ертең барып бәрін тексеріп қырып қайтамыз деп айта алмаймыз. Одан басқа білесіз ғой, оларға қаншама осы стабилизационный фондтан қордан қанша қаражат бөлінеді? Тұрақтандыру қор. Беріледі. Иә, оларға оборотный схема қаражат беріледі. Оны тексеру оңай ғой. Иә, ол СПК-ның өзінің қаржысы, олар келісімшартта қарастырылған, олар өздері бақылайды. СПК-да үкіметке қарасты орган. Жоқ, қарапайым адам, Айдар мырза, қарапайым азамат мысалға барып, бір майдың 15%-дан артық қымбаттап тұрған қалай біле алады? Сіз маған соны түсіндіріңізші. Оны біле алмайды. Біле алмайды. Онда қалай шағымданады ол сізге? Мысалы, мен күні кеше көтерме базарында болдым. Мысалы, картоптың бағасын, мысалы, 150 теңгеден көтерме сатып жатқанын көрдім. Мына жерде не себептен 300 теңгеден сатылып жатыр деп шағым түсірсе? Кімге шағым түсірсе? Бізге. Мысалы, Алматы қаласының тұрғыны. Алматы қаласының тұрғыны жергілікті департамент бар. Қандай? Сауда және тұтынушыларды қорғау департаменті. Соларға шағымданады. Онлайн түрінде шағымдана алады ма? Шағымдана алады. Телефонмен хабарласса да болады. Телефонмен хабарлап шағым түсірсе де болады. Олар өздері түрде тіркейді. Ақпараттандыру неге жасамайсыңдар? Сіздер ақпараттандыру жасамайсыздар ма? Біз көпшілік білмейді ғой. Жоқ, мен сіздерге айтып отырмын ғой, ол өкілеттік бізге енді келіп отыр. Қандай баға бар екенін? 15-ші наурыз күні келіп отыр, иә? 15 наурыз ғана келді. Министрліктің ережесі әлі бекітілген жоқ. Ол өкіметте жатыр. Енді наурыз мейрамдар болып қалды ғой.
Оның өз ережесі бар. Оларға өткізеді, өрде эксперттер қарайды. Түсінікті. Яғни, қымбат көрермен, азық-түліктің қымбаттағанын белгілі бір деңгейден 15%-дан артық 20%, 30%-ға қымбаттатылған байқасаңыз, онда жергілікті жердегі сауда. Сауда? Сауда және тұтынушыларды қорғау департаменті. Сауда және тұтынушыларды қорғау департаментіне шағым түсіре аласыз. Ал ол азаматтар әрекет етпесе не істеу керек? Онда прокуратураға арыз жазу керек. Әрі қарай. Ауыл шаруашылығы министрлігінің мәліметінше Қазақстанда сүт өнімдерінің 40% өндіріледі екен, өзіміз өндіреміз. Сүт өнімдерінің, ет өнімдерінің 29% өзіміз өндіреді екенбіз. Және жеміс көкөніс өнімдерінің 43% өзіміз шетелден алып келеді екенбіз. Ішкі нарықты отандық өнім үлесі 27-28%. Бағанадан бері Саят Мырза біз азық-түлік қауіпсіздік туралы айтып отырмыз ғой. Азық-түлік қауіпсіздігі болу үшін кем дегенде біз 90% өзіміз өндіруіміз керек. Қазіргі қамту 27-28%. Бұл енді жылайтын жағдай. Сұрақ қойылған жоқ әлі. Бірақ 2025 жылға дейін біз қазір 27-28% бола тұра, 2025 жылға дейін осы өзімізді өзіміз қамтуды 100%-ға жеткіземіз деп жоспарлап отырмыз. Солай ма, Саят Мырза? 30 жылда 27-28%-ге әрең жетіп, 3 жылда қалай 70% орындамақпыз? Түсіндіріп кетейін. Жалпы мына дұрыс айтасыз, әлемдік алғы шарттарда көрсеткіштер жаңағы көрсеткіш нысаналы индикаторларында азық-түлік қауіпсіздігі, яғни Біріккен Ұлттар ұйымының азық-түлік жөніндегі ұйымында 80%-дан, жаңағы 90-80%-дан асырса, егер ел өзінің отандық өндіріс есебінен бұл қамтамасыз етілген болып табылады. Яғни азық-түлік жаңағы қамтамасыз ету деңгейі жеткілікті болып саналады. Енді бұл жерде біздің көрсеткіштерге келетін болсақ, 2021 жылы ұлттық 2021-2025 жылға арналған агроөнеркәсіп кешенді дамытудың ұлттық бағдарламасы жаңағы бекітілген болатын. Сол жерде 25 жылға дейін қанттан басқасын барлық жаңағы негізгі азық-түлік бойынша 100%-ға дейін қант 80% қамтамасыз ету деп көрсетіліп жаңағы бекітілген болатын. Енді бұл ретте барлығымыз білеміз жаңағы көптеген геополитикалық жағдай болды. Әсіресе жаңағы соңғы жылдардағы көрсеткіштер, көрші елдердегі көрсеткіштерді білеміз. Сондықтан осының барлығын қарап отырып, жаңағы бұл 2025 жылы 100%-ға жету мүмкін емес. Бұл жаңағы үкімет тұрғысынан қайта қаралып, қазіргі таңда жаңа индикаторлар, көрсеткіштер көрсетілді, қолданылды. Бұл жаңағы біздің агроөнеркәсіп кешенді мүмкін емес екенін өздеріңіз мойындап отырсыздар, иә? Жалпы жаңағы 100% қамтамасыз ету мүмкін емес, бұл 85% жаңағы бізде импортқа жаңағы 100% деген үкіметтің өзінің жоспары ғой. Біз аспаннан алған жоқпыз. Бұл сондай жоспар болған. Қазір жаңағы мен айтып отырмын. Біріншіден жаңағы әріптестеріміз айтып кетті. Жаңағы Ресейдің санкцияларының арқасында, мысалы, былтырғы жылға біз мониторинг көріп отырмыз. Ресейдің жаңағы азық-түлік тауарларының бізге Қазақстанға кіруі импорт 20%-ға өскен. Бұл бір. Екіншіден жаңағы инфляцияның әсері. Яғни бұл жерде толығымен біз негізгі импорт өндіретін өнімдер бойынша қамтамасыз ету мүмкін емес болып табады. Сондықтан да бұл жерде... Қайталайыншы, түсінбей қалдық. Яғни жаңағы біз айтып отқан бұл қандай өнімдер? Біріншіден соған тоқталайық. Бұл қант. Екіншіден жаңағы шұжық өнімдері. Үшіншіден жаңағы ірімшік пен сүзбе. Төртіншіден балық өнімдері және алма болып табылады. Осылар бойынша негізі импортқа тәуелділік бар. Қазіргі таңда бұл 60-70% шамасында. Яғни өзімдік отандық өніммен қамтамасыз ету. Ал бұл жерде енді біз 25 жыл 100%-ға дейін жауапты сау деген бұл дұрыс емес. Өйткені утопия ғой. Иә, жоқ, утопия деп айтуға болмайды. Бұл жерде мүмкін емес. Себебі біріншіден біз нарықтық мемлекетпіз және біз жаңа импортты жауап саған жоқпыз. Бұл бір. Екіншіден мен айттым, қазіргі таңда жаңағы геополитикалық жағдайға байланысты, тағы да басқа жаңағы жағдайға байланысты бұл көрсеткіштер қайта қаралды. Сондықтан жаңағы біздің негізгі мақсатымыз 80%-дан жоғарылату осы алты өнім бойынша. 25 жылға дейін алты өнімдер бойынша 80%-ға жеткізу жоспарда бар. Әлеуметтік маңызы бар 19 азық-түлікпен қанша пайыз қамтимыз? Оның ішінде әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларынан қанттан басқасының барлығы жаңағы қамтамасыз етілген. 80% ба? Қант және жаңағы құс еті. Шұжық өнімі әлеуметтік маңызы бар. Баға жағынан қалай болмақ? Енді баға жағы бұл екінші мәселе. Сіз, Саят Мырза, сіз жаңағы әлеуметтік маңызы бар азық-түліктерді шығарыңызшы. 19 түрлі азық-түлік бізде 80% қазірдің өзінде қамтылған деп айтасыз. Қазірдің өзінде қамтамасыз етілген қант пен жаңағы құс етінен басқасының.
қанттың пайызы қазіргі 22 жылы мысалға 51 пайыз алған. Біз 20-30 пайыз ол өнімділген продукция бар. Соны ішке шатасып отырмыз. Нақсы негізгі продукциясын айтады. Иә, негізгі жалпы ет, сүт, халыққа қажетті өндірілген айтып отырсыз 20%. Енді мен қосып айтайын бір мәселені. Енді тауар өндірушілерді қолдау үшін өте үлкен мәселе. Қазір міне біз аграрлық комитетте ауыл шаруашылық министрінің кандидатурасын қарап отырмыз. Үлкен мәселе ол. Қалай ары қарай саясатты жүргізетінін, қалай қолдайтынын. Мен қазір бір тақырыпқа тоқтайын деген ерекен. Осы айтып отыр ғой, ауылдағы үй шаруашылықтар 50%-ға дейін сүт және етті өндейді. Соны қалай біз дайындауымыз керек. Ол өте үлкен мәселе. Қазіргі жоспар, үкіметтің жоспары, кооператив арқылы соны дайындаймыз деп отыр. Негізгі ол кооперативті ұйымдастыру керек, дайындау керек. Қазіргі күні ауылдық жерде сүт бар, оны жинайтын пунктілер жоқ. Ет бар, жаңа айтып отырмын, заготовительный пункттер жоқ, баға өте арзан. Не істеу керек? Оны инвест субсидия арқылы жасатқызуға болады. Мен сізге айтайын, инвест субсидия деген былай. Бір объект ашасыз ба, сіз инвестиция салдыңыз. Оған қазір 30%-дай ақша қайтарады үкімет. Кейбір объектілер ашылған күні 50%-ға дейін қайтарады. Бізге мынадай объектілер керек болатын кезде, қазір мен айтайын, 70%-ға дейін үкімет тарапынан қайтару керек ақшасын. Бірақ сол жерде, ауылдық жерде заготовительный пункттер ашуымыз керек. Өңірлерді кооперацияны дамыту үшін триллиондап ақша бөлінген жатыр ғой. Иә, но өте үлкен жұмыс. Неге десеңіз, кооперацияны екі рет ауыл шаруашылық осы науқанды жасады. Кооперацияны бір рет жасатқызды, содан кейін бәрі қағазда болатын, бәрі емес енді 50%-да бәрі қағазда шығатын болды. Олар тек қана ана субсидия немесе несиелерді аламыз деп ашылған. Жалған кооперативтер болған. Енді сол жұмысы өте үлкен жұмыс. Мен ойлаймын, біріншіден сол заготовкадан жасауымыз керек. Кооператив болсын, бірақ оны тез арада істеуіміз керек. Екінші үлкен мәселе, қазір уақыт бола ма, айтуға болмай ма, ол халықтың табысын көтеру. Мен түгел жерде қай жерде халықпен кездестік. Ана баға, біз қазір оны бәрін зерттеп, әрбір бағаны қарай алмаймыз. Зерттей алмаймыз. Оны келешекке де қоямыз. Иә, ол әлемдік нарық бар, басқадай бар. Бірақ табысты көтеру үшін міне жаңа әріптесіміз айтты. Ана табысының төлем қабілетін төмен жоғарылату керек. Иә, міне мемлекеттік қызметтерге, бюджетті азаматтарға көтеріп жатыр. Үлкен аның компаниялар бар, ірі компаниялармен жұмыс жасап, олар еңбектерін қосып отыр. Орта кіші бизнесті айтады, біз қалай көбейтеміз ақысын. Оларда уже нарық жұмыс жасайды. Егер еңбектерін көтермейтін болсаңыздар, ертең адам таба алмайсыңдар, жұмыскер таба алмайсыңдар. Бірақ бізде ең үлкен мәселе, ана кіші кірім еңбек ақысы бар ғой, минимальный заработная плата. Ең төмен жалақысы. Ол бүгінгі күні қайта үкіметке рахмет 70 мыңға көбейтті. Қазір білесіз бе, мен қанша кездесу өткіздім, кішкентай кәсіпорындар бюджетке қарайтын, или коммунальный, акционерный компания, олар 70 мың теңге ақша төлеп отыр. Павлодардағы аэропортқа қарасам, жұмыскерлерді сұрасам, айтады, біз 70 мың теңге еңбек аламыз. Аэропорттың қызметкерлері. Сонда неге 70 десем, минимальный 70 қой. Бізге қанша, егер біз мына минималдық еңбек ақысын көтеретін болсақ, сонда табыстар автоматически көтереді. Сондықтан біз мына мәселені көтеруіміз керек. Азық-түліктің реттеу және шектеумен айналыспай, керісінше бағаны халықтың табысын арттыру керек дейсіз ғой. Иә, иә. Бізге бір минут уақытымыз қалған екен. Иә, айта аласыз. Жаңа әріптестеріміз көп талқылап жатыр ғой, азық-түлік өнімдері жеткілікті жөнінде. Бұл бағытта қазір екі министрлік жұмыс жүргізіп отыр. Жалпы қоймаларды, көкөніс қоймаларын және сүт өнімдерін дамыту жөнінде және жылжайлар дамыту жөнінде. Жалпы мемлекетіміз мынау азық-түлікпен толық қамтуға да, бізде сүт өнімдері жетпейді сүттерге, сүт зауыттарына. Сол себептен олар құрғақ сұтап келеді өнімге де. Ол бірінші. Және мынау көкөніс қоймаларын болмаса, біз сол сырттан әкелуге мәжбүр боламыз. Көкөніс қоймалар бар, бірақ жеткіліксіз. Олар аз болғандықтан конкуренция жоқ. Конкуренция жоқ. Сүт бізде негізі бар, соны дайындалмай жүрміз. Дайындалмай жүрміз. Бірақ сүтке конкуренция көп. Мысалы, Алматының зауыттары
Семеймен, Өскеменнен сүт алып кетет бар. Ауылдағы кісілер отыр, сүт сата алмай жүр. Ол сіздің өңіріңізде сондай шығар. Сүт сауыт салу керек. Иә. Қымбат спикерлер, бізге берілген уақыт аяқталған екен. Бүгінгі ой пікірімізді Нұржан мырзаның түйдек-түйдек пікірімен аяқтағымыз келеді. Бәрі қымбаттай жатар, бірақ бақылауға, нарық болғаннан кейін бақылаудың өзі қиын. Дегенмен де біз азаматтарымызға дастарханы толы болу үшін айналып келген кезде төменгі жалақыны жалпы айтқан кезде күшейтуіміз керек, арттыруымыз керек. Эфир тізгінін ұстаған Ерқанат, көп жасайық, сау болыңыздар.